жетінші біздің тақырыбымыз сақтандыру нарығы және оның біздерде ерекшеліктері. Енді сақтандыру компаниясы азаматтарға, кәсіпорындарға, олардың қызметтік мен өміріне сақтандыру жағдайлардың басталған зиянын орнын толтыру және көмек көрсету жөнінде операцияларды жүзеге асыратын жаңдай заңды тұлға болып табылады. Сақтандырудың жаңдай түп тамыры ежелгі ғасырлардың жаңдай біздерде біздің ғасырға 3-ші мыңжылдықта жаңа вавилондықтардың теңіз шаруашылығында қарыз беру жүйесі болған. Осы жүйе сай іс зиян шегіп тоқтап қалған жағдайда қарыз қайтарылмайтын болған. Сол себепті осы арқылы біздерде жаңадай сақтандырылу пайда болды. Енді сақтандырудың түрлеріне қарай бұл міндетті дәрежелері бойынша біздерде екіге бөлінеді. Ерікті және міндетті болып екіге бөлінеді. Сақтандыру объектісі бойынша жеке және мүліктік болып бөлінеді. Сақтандыру компаниялары бөлінеді иелігіне қарай жеке және құқықтық акционерлер, өзара мемлекеттік жаңа үкіметтік болып табылады. Жасалатын операция сипаттайтына қарай мамандандырылған универсалды және қайта сақтандыру болып табылады. Қызмет көрсету аумағына қарай біздерде жаңа жергілікті, аумақтық, ұлттық және халықаралық болып бөлініп отырады. Жарықтық капитал көлеміне және сақтандыру көлемінің түсу көлеміне қарай біздерде ірі, орташа және ұсақ болып бөлінеді. Енді біздерде 8-ші тақырыбымыз бұл зейнетақы нарығы. Қазақстан зейнетақы нарығы бүгінгі таңда елімізде әлеуметтік-экономикалық жүйесінде неғұрлым қарқынды дамып отырудың бірі болып табылады. Олардың ішінде жаңында еңбекке кейінгі кезеңде қалыпты өмір жағдайын қамтамасыз ету үшін зейнеткерлердің жинақ қаражаттарының жеткіліксіздігі болып табылады. Жаңа проблемаларға байланысты өмір ұзақтылы әртүрлі еңбек ақысының соның салдарынан еркектер мен әйелдердің жаңа зейнетақы мөлшерінің теңсіздігі көрсетіледі. Өндірістік жаңа мүгедектер және тағы басқа проблемалар шешім таппауы, сонымен қатар мемлекет пен зейнетақы қамтамасыздандыру проблемаларын жетілдіру шараларын біздерде жаңа қарастырылуда. Енді зейнетақы нарығы бұл зейнетақы активтер жинақтау, сақтау және оларды орналастыру, басқаруға байланысты экономикалық қатынастардың жиынтығын білдіріп отырады. Енді жинақтау зейнетақы қоры, зейнетақы жарналары мен зейнетақы төлемдерді тарту бойынша қызметті сондай Қазақстан Республикасына заңдармен белгілі бір тәртіптермен зейнетақы активтерін инвестициялық басқару бойынша қызметтерді жүзеге асыратын заңды тұлға. Жинақтаушы зейнетақы қорларын салымшылардың міндетті жарналарын жинауда жүзеге асырады және олар әртүрлі бағалы қағаздарға айналдырады. Солайша оларды инвестициялық портфелін қалыптастырады. Жинақтаушы зейнетақы қорларын мемлекеттік жинақтаушы зейнетақы қоры және мемлекеттік емес зейнетақы қорлар болып бөлінеді. Ол қазіргі бізде барлығы мемлекеттік зейнетақы жинақтау қоры болып табылады. Мемлекеттік жинақтаушы зейнетақы қорлар салымшылар міндетті зейнетақы жарналарын жинайтын және салушыларға зейнетақы төлемдерді жүргізуге, сондай-ақ зейнетақы активтерді қалыптастыру жөніндегі қызметтерге жүзеге асыратын және олар мемлекеттік бағалы қағаздарға, мемлекеттік банктердің депозиттеріне, халықаралық қаржы ұйымдарына бағалы қағаздар инвестицияланатын мемлекет болып табылатын заңды тұлға болып табылады. Мемлекеттік емес зейнетақы қорларына бұл салымшылар міндетті түрде ерікті жарналар жинайтын және алушылардың зейнетақы төлемдері төлейтін сондай-ақ зейнетақы активтерін қалыптастыру мен оларды инвестициялау бойынша қызметті жүзеге асыратын заңды тұлға болып табылады. Міндетті жарналардан басқа зейнетақы заңдарымен және зейнетақы шарттарымен анықталатын тәртіп мөлшерінде жинақтаушы зейнетақы қорларына өз бастамашылығы бойынша салымшылар салынатын ерікті зейнетақы жарналарында тартуы мүмкін болып табылады. Енді зейнетақы қорларының қызметі келесі принциптері негізделеді. Бұл қорларды жеке басқару және салымшылардың қорларын ерікті таңдаудың мүмкіндігі болып табылады. Қарапайымдылық, сенімділік және ашықтық.
әлеуметтік мемлекеттік органдар талаптарына қатаң реттеу және қадағалау болып табылады. Келесі бізде де жаңында операциялық тиімділік, олардың зейнетақы жинақтау көлемінің туралы ақпараттар беру болып табылады. Тоғызыншы тақырыбымыз бұл қаржы делдалдылығы және қаржылық делдалдар. Қаржы нарығы, ақша және өзге қаржы активтерінің нақты тауарларды айналымына қамтамасыз дербес айналатын жаңдай төтенше күрделі жүйе болып табылады. Бұл нарықта алуан түрлі қаржы құралдармен операция жасайтын өзіндік қаржы институттармен қызмет көрсетеді. Әрбір алуан инфрақұрылымдарға біздерге жаңда ие болып табылады. Қаржы нарығының бізде ақша нарығы, капиталдар нарығы және бағалы қағаздар нарығын біз кіргізіп отырамыз. Ақша нарығы мерзімді бір жылдан аса қысқа мерзімді қаржы құралдардың айналым жанды жасап отырады. Капитал нарығы бұл ұзақ мерзімді қаржы құралдардың айналымдар жасап отырады. Бағалы қағаздар нарығы бұл ақша нарығы мен капитал нарығының бір бөлігі болып саналады. Себебі бұл қысқа мерзімді және ұзақ мерзімді қаржы құралдардың айналымға жұмсалып отыруын көрсетеді. Қаржы делдалдары бұл тікелей қаржылық талаптарды тікелей немесе трансформациялау процесінде қаржы делдалдар осы қызметтердің маманданушы субъектілері болып табылады. Қаржы делдалдардың артықшылықтары бұл жаңында мамандануына, ақпаратқа қол жеткізу, тәуекелділік, диверсификациялау, несиелік тәуекел деңгейін төмендету болып табылады. Қаржы делдалдылығының пайдасы бұл несие беруші іздеу мәселелері, қорларды тартудың неғұрлым төмен ставкалары, көптеген клиенттердің жиналған қорлардың ірі сомасында несие беруі болып табылады. Делдалдардың жүргізетін негізгі операциялы бұл халықтың ұсақ жинақтарын тарту, тұтынушылық ипотекалық несиелер беру, сыртқы сауда операциясын қаржыландыру және ұйымдастыру, халықаралық есеп айырысу және халықаралық сауданы жүргізу, және өнеркәсіп компанияларының бағалы қағаздарын орналастыру және капиталдарды инвестициялау болып табылады.